Ертеде бір кедей балықшы өмір сүріпті. Теңізге күнде барып, ау салады екен. Бірде балық түсіп, бірде бос келеді екен. Сөйтіп жүргенде, бір күні ауына аузы темір қақпақпен бекітілген көне қыш құмыра түседі. Бақ деген осы болар, бақ деген осы болар. Мүмкін мұның іші алтын теңгеге толып тұрған шығар. Бақ деген осы. Ажал күнің де жетті. Астағфиралла. Менің не жазығым бар? Менің не жазығым бар? Осыдан мың жыл бұрын сұм арбаушы мені осы құмыраның ішіне қамап қойған еді. Жүз жыл өткенде өзіме мені босатқан адамды бақытқа кенелтем деп уәде берген едім. Бірақ мені ешкім босатқан жоқ. Содан тағы да 500 жыл өткенде өзіме мені босатқан адам байлыққа, байлыққа батар деп жаңадан уәде бердім. Бірақ онда да ешкім мені босатпады. Ал бүгін ғана өзіме мені босатқан адамды азаптап өлтіремін деп едім. Мені құмырадан сен босатып алдың. Әй, әділет қайда? Жақсылықты зұлымдықпен төлегенің әділет қайда? Бұл өмірде әділет бар деп саған кім айтты? Неге жоқ? Бар, әрине бар. Ал жарайды, онда тексеріп көрейік. Мен асығыс емеспін. Ал сен тіпті өне ағаш тұр, содан сұрайық. Ей ағаш, айш, бұл өмірде әділет бар ма? Адамдарға жемісімді берем, ыстықта көлеңкемді саямды тосамын. Ал мен құрғап қартайған кезімде аямай отынға шаңқалап, пешке жағып жібереді. Осыны әділеттілік дейсің бе? Жоқ, бұл өмірде әділет жоқ. Міне, айтып ем ғой. Ал өлдім дей бер. Тоқтай тұр. Асықпаймын деп едің ғой. Тағы біреуден сұрайықшы. Әй, сиыр, айтшы, бұл өмірде әділет бар ма? Адамдар сүтімді ішіп, одан ірімшік, қаймақ, май жасай, қарны ашса ойланбай, қойып тастайды. Бұл қалай әділетке ұқсайды ма? Жоқ, бұл өмірде әділет жоқ. Көрдің бе, бәрі әділет жоқ деп жатыр. Демек, менікі дұрыс. Онда сені несіне аяйымын? Тоқтай тұр. Тым құрыса бір адамнан сұрайықшы. Ал жарайды, бірақ бұл соңғы рет болады. Міне, оңтайлы адам, содан сұрайық. Мен алдармын, сақалымда талдармын, сақал түгіл мұртта жоқ, шайтанды да алдадым. Әй адам, шыныңдайшы, бұл өмірде әділет бар ма?
Mınağın kötü kurdülü mesele. Almen ol mesele kaydan kalay şıkkanı jaksılap zirtten gürük. Sodan geyin gana kortun dışa savuğa boladı. Men buğan azatlığa persem, ol degenin meni öltürmek. Men kumranın içinde mın jıl oturganımda meni eşkim esine de alğan jok. Sodan meni bosatkan adamdı öltürem dep oturganda mına esuas kaqpaqtı aşıp kaldı. Tokta, ne kılgan kumra? Ol qayda? Ana teñizdiñ jağasında kalıp koydu. Barıp karau kerek. Міне, дәл сол құмыра ма? Ия, тура сол құмыра. Ішінде мың жыл отырдым ғой. Ой, немен үйге күліп тұрсың? Мені өлтіргені тұрғын сен қарқындап күлесің. Жоқ. Қазір екеуіңді де өлтіретін сияқтымын. Әй, жарайсыңдар. Сендер мені маза қылып тұрсыңдар ма? Мына жардай алпамса, күп кішкентай ыдыстың ішіне қалай сиған? Әй, оп-оңай. Сенбесең өзің қара. Көрдің бе? Әй, әй, әй. Эй, не істеп тастадың? Қане, босат, босат мені. Ай, тағы мың жыл отыратын болдым ба? Әл, бауырым, келесі жолы жынды босатып жатқанда оны қайта кіргізіп, қамауға күшің жетеме? Соны ойла. Мен алдармын, алдармын, сақалымда талдармын, сақал түгіл мұртта жоқ, шайтанды да алдадым. Вытащил рыбак из моря старый кувшин. Балықшы теңізден ескі құмыра шығарып алыпты. Балықшы теңізден ескі құмыра шығарып алыпты. Теперь ты должен умереть. Енді сен өлуге тиіссің. Енді сен өлуге тиіссің. Несправедливо платить злом за добро. Жақсылықты зұлымдықпен төлеген әділетсіз ғой. Жақсылықты зұлымдықпен төлеген әділетсіз ғой. Есть ли в этом мире справедливость? Бұл дүниеде әділет бар ма? Бұл дүниеде әділет бар ма? В этот кувшин влезть невозможно. Мына құмыраға сыю мүмкін емес. Мына құмыраға сыю мүмкін емес. Будь осторожен, выпуская джина. Жынды босатарда сақ бол. Жынды босатарда сақ бол.